деструктивті діни ағымдар осы әлеуметтік желіні қатты қолданып жатыр да, неге? Өйткені бұл керемет бір тәсіл көріп тұр да, өздерінің идеологиясын таратуға. Назратулланың болсын, Ділмұраттың уағыздарын тыңдасаңыз, ол жерде өздеріне негізге етіп, мысалға Мұхаммад ибн Абдуллахабтың үш негізгі кітабын негізге алады да, қарасаңыз. Ал ол еңбекті біз білеміз тыйым салынғанда, бір лекциясының ішінде бір экстремистік тұрғыда бір сөздер айтылуы мүмкін да. Мәселен, дінаралық дүрдараздық туып кетуі мүмкін. Неге? Мәселен, олар өздерінің уағызында мына сәләфизм дағуатының жаңа призыв дейді ғой, соның ғана бір ақиқатта екенін көрсетуге тырысады. Қазақстан үшін дәстүрлі дінімізге ол қайшы келеді да, мысалы көп тұстары. Сол себепті ол кез келген олардың насихаты, жарайды ол ата-анаға құрмет болсын, оның ішінде де мысалға өздерінің бір деструкциясын әкелуі мүмкін. Мысалы, дін мен ата-ана тұрған кезде сен дінді таңдау деген сияқты, ол кезіндегі пайғамбарымыз заманда мүшриктерге қатысты аяттар түсті ғой мысалға. Бұл жігіттердің қателігіне де ол аятты алып келіп мұсылмандарға қолданады да. Бұл жерде бауырларымыздың ата-анасы ол мұсылман. Бірақ оларды сол намаз оқымауы себепті олар діннен шығарады да, сен жоқ мына дінді таңдауың керек деген сияқты мәселелер бар да, жамағаттың арасына іріткі салады. Сол себепті біз жаңағыдай оның есімдеріне біз жаңағыдай алданбауымыз керек та. Тіпті халықаралық деңгейде сондай бір танымал болған біздің жаңағыдай бір идеологтар болды да, бірақ бәрінің жұлдызы өшті да. Кезінде мысалға Али радиаллаху анху, Ибн Масуд сияқты даңқты сахабалар біздерге айтып өткен да, дін дейді ол сендердің бір қандарың, тәндерің сияқты дейді да, сол үшін дінді қайдан алып жатқанын қараңдар дейді. Соған біз қатты назар аударуымыз керек та. Ол бұл білімге ақидамыз, сеніміміз негізделеді да. Ал енді сол не сеніміміз біздің бұл дүние мен ақыреттегі өміріміз байланысты да. Сенің көзқарасың қандай болды, дұрыс болатын болса, осы дүниеде және ақыретте бақытқа кенелесің, жетістікке жетесің да. Ал бұның қамын жеген адам кез келген бір ақпаратты алған кезде ойлануы тиіс та. Бұл кім? Мен қайдан алып жатырмын? Бұл тексерілген ба? Жылтырағанның бәрі алтын емес.